Рахмет, Жанар. Қайырлы күн, құрметті әріптестер, баспасөз мәслихатына қатысушылар. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңынан тікелей эфирдегі жұмысымызды бастаймыз. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы начинаем прямую трансляцию с информационной площадки и службы центральных коммуникаций. Бүгінгі баспасөз мәслихатының тақырыбы өсімдіктер дүниесі туралы Қазақстан Республикасы заңының нормаларын түсіндіру. Тема пресс-конференции – разъяснение норм закона Республики Казахстан о растительном мире. Ендеше өздеріңізді бүгінгі баспасөз мәслихатының спикерлермен таныстыра өтейін. Қазақстан Республикасы экология және табиғи ресурстар министрлігінің орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитеті төрағасының орынбасары Құтпанбаев Ерлан Нұрғанатұлы. Және Қазақстан Республикасы экология және табиғи ресурстар министрлігі орман шаруашылығын дамыту басқармасының басшысы Мәди Науанұлы Нұрпейісов. Қош келдіңіздер алаңымызға. Алғашқы сөз өзіңізге, Ерлан Нұрғанатұлы. Қайырлы күн. Құрметті көрермендер, Қазақстанның өсімдіктер дүниесін ағаш, бұта және шөп өсімдіктерінің 6000-нан астам түрі құрайды. Оның ішінде 1500-ға жуығы дәрілік өсімдіктер болып табылады. 390 түрі Қазақстан Республикасының қызыл кітабына енгізілген. 110 түрі реликті өсімдіктер. Сондай-ақ 700-ден астамы эндемикалық өсімдік түрлері болып саналады. Қазақстанда экспортталатын дәрілік өсімдіктердің тізіміне 14 түрі кіреді. Бұл мия, ферула, систанки, түймедақ және басқалары. Кедендік статистика деректері бойынша қазақстандық мия тамырын өткізудің негізгі нарықтары Қытай, Түркия және АқШ болып табылады. Мысалы, Қытайға 2018 жылдан бастап 2022 жылға дейін 40 мың тоннадан астам мия тамыры экспортталған. Қараусыз қолданылуына байланысты дәрілік өсімдіктердің шикізат қоры таусылуы мүмкін. Дәрілік өсімдіктерді бақылаусыз жинау көлемінің өсуіне сыртқы нарықтардағы сұраныстың артуы ықпал етеді. Мәселен, 2023 жылға дейін мемлекеттік орман қорында, оның ішінде ерекше қорғалатын табиғи аумақтарда және ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерде өсімдік дүниесін қорғау, сақтау, қалпына келтіру және пайдалану мәселелері реттелген болатын. Ал 94 миллион гектар жер алаңындағы босалқы жер қорында леспе өсімдік дүниесіне байланысты дәрілік өсімдік шикізаты, көпжылдық екпелер, генетикалық және де өзге де өсімдік ресурстары сияқты мәселелер заңнамамен реттелмеген болатын. Осыған байланысты өсімдік ресурстарын тиімсіз пайдалану, олардың өсу орындарын жою, адам енгізген бөтен түрлер мен жергілікті өсімдіктердің ығысуы орын алды. Нәтижесінде өсімдіктердің әр түрлілігінің төмендеуіне және табиғи экологиялық жүйелердің деградациясына әкелуі мүмкін еді. Осыған орай өсімдіктер дүниесі туралы заң әзірленіп қабылданды. Заң жобасын әзірлеу кезінде халықаралық тәжірибе ескерілді. Өсімдіктер дүниесі туралы ұқсас заңдар Австралияда, Канада, Оңтүстік Кореяда және Еуропалық одақ елдерінде, ал жақын шетелдерде Армения, Беларусь, Қырғызстан, Түркменстан, Өзбекстан және Украинада бар. Заңның реттеу саласы жабайы өсімдіктерді, олардың популяциялары мен табиғи жағдайда өсетін қауымдастықтарды генетикалық қорды сақтау мақсатында ерекше жағдайларда ұсталынатын олардың бөліктерін, сондай-ақ жасыл алқаптарды қамтиды. Заңның ережелері ауыл шаруашылығы өсімдіктеріне, сондай-ақ жеке учаскелерде өсетін өсімдіктерге, жеке қосалқы шаруашылыққа арналған учаскелерге, бау-бақшаға, саяжай құрылысына және көгалдандыруға қолданылмайды. Заң өсімдіктер дүниесін түгендеу, мемлекеттік мониторинг және кадастр жүргізу тәртібін айқындайды. Бұл бүкіл республика бойынша өсімдік ресурстарының есебін жүргізуге, олардың сандық және сапалық сипаттамаларының өзгерістерін талдауға, сондай-ақ өсімдіктер дүниесіне экономикалық баға беруге мүмкіндік береді. Ғылыми ұйымдар ұсынған ұсынымдар негізінде ағаштардың, бұталардың, сондай-ақ шөптесін өсімдіктердің аудандастырылған түрлері бойынша жасыл алқаптарды құру тәртібі белгіленеді. Өсімдіктер дүниесі объектілерін интродукциялау және будандастыру, сондай-ақ табиғи өсімдіктер қауымдастығына қауіп төндіретін бөтен өсімдіктер түрлерін әкелуге тыйым салу талаптары белгіленді. Өсімдіктердің генетикалық ресурстарының ботаникалық коллекцияларын қалыптастыру, сақтау, есепке алу және пайдалану тәртібі қарастырылған. Мемлекеттік органдар мен қоғамдық ұйымдар жүзеге асыратын мемлекеттік және қоғамдық бақылау институттары енгізілді. Өсімдіктер дүниесін пайдалану, жалпы пайдалану және арнайы пайдалану тәртібімен жүзеге асырылатын болады.
Облыстардың, республикалық маңызы бар қалалардың және Астананың жергілікті өкілетті органының шешімімен бекітілген лимиттерді жеке және заңды тұлғалар жабайы жемістерді, жаңғақтарды, саңырауқұлақтарды, жидектерді, дәрілік шикізатты және басқа да өсімдік ресурстарын жеке шаруашылық қажеттіліктер үшін өтеусіз жинауға құқығы бар. Жинақ мөлшерлемесі геоботаникалық және ресурстық зерттеу материалдарына түгендеу негізінде белгіленеді. Бұл ретте 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап өсімдіктер дүниесін арнайы пайдалану тәртібімен өсімдік ресурстарын пайдалану үшін төлемақы төленетін болады. Және төлем мөлшері осы ресурстардың табиғи қорлары таралуы, құндылығы, молайтуы мүмкіндігі, өнімділігін ескере отырып белгіленеді. Заңның негізгі жаңалығы өсімдіктер дүниесін жекелеген түрлерінің айналымы саласында хабарлау тәртібін белгілеу болып табылады. Бұл отандық кәсіпкерлік субъектілері өсімдік әлемін фармацевтикалық, азық-түлік және техникалық өнімдерді өндіру үшін арнайы пайдалану тәртібімен өсімдік ресурстарын заңды түрде ұтымды пайдалана алады деген сөз. Назарларыңызға рахмет. Мен және менің әріптестерім сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге дайын. Рахмет, Ерлан Нұрғанатұлы. Енді әріптестер сұрақ-жауап бөліміне көшейік. Мы переходим к вопросам журналистов. Уважаемые коллеги, прошу задать не более 2 вопросов и соблюдать регламент. Алғашқы сұрақ Мадина Жатқанбаева, журналистік зерттеу агенттігі Хақ Медиа. Менің бірінші сұрағым, мынау Ертіс орман шаруашылығы бойынша 11 қылмыстық іс қозғалыпты. Бүгін күнге сол қылмыстыққа қатысты екі адамды жазаға тартып, сотқа жүгіндеген. Енді осы орайда орман ағаштарын заңсыз шауып келген. Орман Ертіс шаруашылығы бойынша Бектемиров жауапқа тартылама? Одан бөлек осы Ертіс орманы басшысы Бектемировтың бүгінгі күнге сол жерде өзінің шешесі жұмыс істейді екен, әйелі жұмыс істейді екен, бүткіл отбасы сол жерде жұмысын атқарып жатыр екен. Осы орайда бұл қаншалықты заңды, бұл жерде сыбайластық жемқорлықтың көзі болып тұр ма? Ертіс орманы бойынша сұрағыңыз өте орында деп санаймын. Рахмет сұрағыңызға. Қазіргі уақытта бұл жаңа сіз айтылған фактілердің бәрі тіркелген, қазір қарастырылуда. Жақын арада шешім қабылданады. Шешім қабылданғаннан кейін сізге жауап береміз толық. Қабылданған шешім бойынша толық жауап береміз. Бұл қылмыстық іс орман заңсыз жаңа орман ағаштарын шапқаны қанша уақыт жалғасып келген? Орманды заңсыз кесу түрлері бұл енді орман шаруашылығында кездесетін дүние ғой ол кәдімгі. Өйткені орман деген алыс шалғайларда орналасқан, сонымен қатар ол жерлерде ауылдар бар, ауылдарда кейбіреулер отындар болмай қалып кеседі, тағы да басқа дүниелер бар. Сондықтан бұндай жұмыстар, бұндай қылмыстық істер, болмаса жаңағы бұзушылықтар ол тұрақты түрде болып тұрады. Бұлардың бәрі білген жоқсыз ба бұл туралы? Бұл туралы білген жоқсыз ба сіз басшы ретінде? Енді егер мен сол Ертіс орманының қасында тұрсам, оны білуші едім. Мен анда санда бір барамыз. Тексерулер жүргізілді. Бізде тексерудің неше түрі бар. Тексерулер жүргізілді. Тексеру жүргізудің кезінде бұлардың бәрі айқындалады, табылады, бекітіледі. Соған қарай жаңағы жауапкершілікке тартылады. Жақсы, мынау екінші сұрағым. Мынау Наурыз мерекесіне орай Абжатов, Даутов, осы Бектемировтерге 500 000 көлемінде сыйақы берілген екен. Бұл сияқы өкілетті органдармен келісілмеген екен. Енді осы орайда берілген сияқы кім арқылы берілген, оны кім реттеген? Бұйрықтардың бәрі тексерудің қорытындысы бойынша бұл факт анықталған. Егер қазір оның заңсыздығын толыққанды анықтап, егер заңсыз болған жағдайда бұл алынған ақшалар қайтадан үкіметке қайтарылатын болады. Қазіргі науқан тағы да бір нақтылап кететін сұрақ болып тұр, сізге қатысты. Осы орайда осы бүткіл болып жатқан осы орын алып жатқан заңсыздықтың артында сіз тұр деп, сіздің үстіңізден осы сыбайлас жемқорлық агенттігінен қандай да бір фактілер келген деген осындай
бір ақпараттар келіп түсіп атыр біздің редакцияға. Осыны мойындайсыз ба? Егер менің де бір қандай да бір нем болса, осы жерге жауапкершілігім анықталған болса, мен бұл жерде отырмас едім ғой. Менің ойымша, егер менің кінәм болса, оны айқындайтын органдар айқындап жатар. Рахмет, Мадина ханым. Наш коллега Владислав Шпаков из газеты временно провел свой вопрос. Какова вообще причина введения платы за пользование растительным миром? Есть ли данные, сколько казахстанцы собирают ягод, грибов и лечебных растений для продовольственных нужд и нужд животноводства? И сколько выгоды при этом раньше недополучало государство? На этот вопрос ответит мой коллега Нурпейсов Мадин Аванович. Как и в основном в своем докладе сказал Ерлан Нурганович, до настоящего времени вне территории Государственного лесного фонда регулируемого растительного мира отсутствовало. В этой связи мы сейчас не сможем сказать, что в таком-то количестве были собраны ягоды или дикорастущие растения частными или юридическими лицами. Но хотелось бы отметить, что, как мы в докладе сказали, что за 2018 по 2022 годы были экспортированы в Китай около 40 тысяч тонн корня солодки. Если его взять по ставкам платим, там они в основном заготавливаются в южных регионах страны, и в среднем ставка платы составляет 100 тенге на 1 килограмм. И если взять, то на 40 тысяч это выходит около 4 миллиардов тенге. Введение платности за растительный мир – это вопрос целесообразности, потому что коммерческий сбор растительного мира, она может привести к деградации или уничтожению видов дикорастущих растений. Те сборы, которые будут поступать для пользования растительным миром, они в последующем будут использованы для воспроизводства и увеличения площади и количества дикорастущих растений. Рахмет, Мади Науанулы. Құрметті спикерлер, бүгін тікелей эфирде баспасөз мәслихатына қатысып, журналистердің сұрақтарына жауап бергендеріңіз үшін өздеріңізге рахмет айтамыз. Ілкімді істеріңіз өз нәтижесін берсін деген тілек білдіреміз. Ал құрметті біздің әріптестер, орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңында тікелей эфирде өткен баспасөз мәслихаты осымен тәмәм. Назарларыңызға рахмет, амандықта көріскенше.